әлеуметтік желіде жол талғамайтын көліктің бекіре тұқымдас балықты тиіп келе жатып аударылған туралы видео тарап кетті нақтыланбаған мәлімет бойынша оқиға ақтау форт шевченко бағытындағы тас жолдың 43 үшінші шақырым тұсында болған Бені жазбада көрсетілгендей темір тұлпар апатқа ұшыраған кезде қаңқасы оң баймайсып бір жақ қапталына төңкерілген сол сәтте көліктегі балықтар шашылып қалған оқиғаның нақты қай өңірде болғаны көліктің кімге тиесілі екендігі және бекірені қайдан алғандығы туралы бірде бір ақпарат тіркелген жоқ сондықтан болған апат туралы дөп басып айту қиын дейді маңғыстау облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі қазір бұл оқиға бойынша мамандар іздестіру және тергеп тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр